Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, тікелей эфирде қорытынды ақпарат студияда Шерхан Жамбулұлы және сурдо аудармашы Самал Нұрым әуелі аңдатпа. Алып сату мен қолдан жасалған тапшылыққа жол бермеу керек. Көктемгі егіс науқанда дизель тапшылығы болмай, жауапты министрлік уәде беріп отыр. Қандай жаңа жүйе қолданылмақ? Солтүстік Қазақстанда күн райы бұзылып, көше көктайғақ айналды. Мұзға тайып, мертіккендердің саны артып отыр. Алдағы ауа райына болжам қандай? Жер сілкінісі болған кезде мына экрандарда жазу көріледі, сигнал ойнайды. Соңғы 5 жылда елімізде 40 мыңдай жер сілкінісі тіркелген. Түркиядағы апаттан кейін қауіптенуге негіз бар ма? Мамандардың болжамағандай. Қазақстанда тәрбиешілер тапшы. Бөлінген қаржының аздығынан біз барлығына жылдық есеп бойынша жылдағы көрсетіліп жатқан 25%-тік пайызды қоса алмаймыз. Баланы тәрбиелейтін мамандыққа жастар неге құлықсыз? Шетелмен салыстырамыз. Енді рет-ретмен мемлекет басшысы, ұлттық құрылтай мүшесі, қолданбалы этносаяси зерттеулер институтының директоры Талғат Қалиевті қабылдады. Ол президентке елімізде жүргізіліп жатқан реформалар аясында ұлттық бірегейлікті дамытуға қатысты ұсыныстарын жеткізді. Сонымен қатар саясаттанушы зерттеу орталықтарының қоғамдағы рөлі мен атқарып жатқан жұмыстары туралы баяндады. Ал мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин ұлттық құрылтайға байланысты пікір білдірді. Ол Telegram желісінде ұлттық құрылтайдың құрамына елімізге белгілі қоғам қайраткерлері және сарапшылармен қатар өңірлердегі азаматтық қоғамның белсенді өкілдері мүше боп кірді. Қазіргі уақытта ұлттық құрылтай мемлекет басшысының қоғам белсенділерімен және сарапшылармен арадағы тікелей диалогын орнатып, оны дамытып отыр. Сондай-ақ былтыр 90 айында құрылтай мобильді қосымшасы іске қосылды. Азаматтар бұл платформаға қоғамдағы өзекті мәселелер жөніндегі өз ойлары мен ұсыныстарын жолдай алады деп жазды. Премьер-министр халықты газбен қамти алмай отырған өңір әкімдерін сынға алды. Алихан Смайловтың айтуынша, Қарағанды, Ақмола облыстарында газ тарту көрсеткіші тым төмен, тіпті елордамыз Астанада да көгілдір отмен қамту жұмыстары өте баяу жүріп жатыр. Нәтижесін өздеріңіз көріп отырсыздар. Астана әлде көк түтінге көміліп, ауаның ластану деңгейі бойынша әлемдік рейтингтерде көш бастап тұр. Алматыда 2-ші жылу электр орталығында жаңа бу газ қондырғысын салу мерзімі кейінге шегерілуде. Өңір әкімдері және Қазақгаз компаниясына осы мәселелерді ерекше бақылауға алу керек. Халықпен етене жұмыс істеп, барлық мәселелерді шешу қажет. Ол үшін әкімдерге 1-ші мамырға дейін уақыт беріліп отыр. Яғни соған дейін жұртты газбен қамтуға қатысты нақты жоспарлары болуы керек. Ал энергетика министрінің айтуынша, қазір ел бойынша көгілдір отмен қамту көрсеткіші небәрі 53%. Енді оны жақын арада 60%-ке жеткізу межесі тұр. Тағы бір мәселе газ инфрақұрылымы. Үкімет басшысының айтуынша, магистральды газ құбырлардың басым бөлігі 30 жыл бұрын тартылғандықтан желілердің тозуы 60%-ке жетіп отыр. Сондықтан құбырларды жаңартып, уақытылы жөндеу жұмыстарын жүргізуге де ерекше көңіл бөлуді тапсырды. Каспий құбыр консорциумы арқылы мұнай экспорты ертең қайта жанданбақ. Компания 19 ақпан күні Қаратеңіздегі дауылдың салдарынан жұмысын тоқтатқанын хабарлаған. Бірақ мұнай өндірісі жалғасып жатыр. Жұмыстың жандануы ауа райына байланысты. Болжам бойынша бейсенбі күні дауыл тоқтауы керек. Бұл жайында энергетика министрі Болат Ақшолақов айтты. Ауа райының апаттық жағдайы туғызып отыр Қаратеңізде. Сол себептен кемелер порттың несіне кеме жайына кіре алмайды. Бұл өте қауіпті осындай ауа райы жағдайда. Бұл мұнайды құйып, оны жеткізуге болмайды негізі. Болжам бойынша бейсенбі күні ауа райы дұрысталу керек. Кешкі сағат 4-5-ке дейін дұрысталатын болса, онда жеткізу және мұнайды кемелерге құйдың қайтадан жалғастырады. Ал теріскейде ауа райы құбылып тұр. Солтүстік Қазақстанда күн күрт жылынып, жаңбыр соңы көктайғақ қоласты. Жол қозғалысы қиындап, қоғамдық көліктер тоқтады. Көк мұзда тіпті жаяу жүрудің өзі мұңға айналып, жарақат алғандар күрт көбейді. Өңірдегі ахуалды әріптесім Эльмира Кәленовадан білейік. Жауын теріскей климат үшін өте сирек құбылыс. Бүгінгі ауарай көпшілікті әбігерге салды. Өткен түнде басталған жауын шашын таңға қарай тоқтап, бүгін түсауа қайта жалғасты. Мұндай күні далаға қолшатыр ұстап шығуда артық етпесі анық.
Қалалық ауруханадағы травматология бөлімшесінде бүгін ұзын сонар кезек. 7 сағат ішінде 60-қа жуық адам медициналық көмекке жүгінді. 44 адамның аяқ қолы сынған. Барлығы көшеде құлап, жедел жәрдем көлігімен ауруханаға жеткізілді. Таңертең жұмысқа барам деп шығып, табалдырықта құлап қалдым. Қатты тайғақ екен. Жарақат пунктіне келуге тура келді. Дәрігерлер сүйегім сынған дейді. Қазір отаға даярлап жатыр. Ойда жоқта осылай жарақат алдым. Коммуналдық қызметкерлерде күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Жаңбырмен араласа жауған қарды тазалап, құммен тұз қоспасын төгіп әлек. Көктайғақ салдарынан жол қозғалысы қиындап, қоғамдық көліктердің кейбірі өз бағытына 10 сағат кешігіп шықты. Аялдамалардың маңына экореагент ледоруб себіліп жатыр. Бұл жұмысты ертерек бастауға мүмкіндік болған жоқ, себебі егер жаңбырмен бірге бұл жұмыс атқарылатын болса, онда реагенттің пайдасы болмас еді. Қазіргі таңда 90 автобус жұмыс істеп жатыр. Вот такое утро у меня начинается. Қалада осы сынды бірнеше жол апаты тіркелді. Полиция департаментінің мәліметінше жарақат алғандар жоқ. Ал кейбір такси жолақысын 3-4 есе көбейтіп жіберді. Таңертең көгайна болып жатқанымыз түстен кейін батпаққа айналды. Жаңбыр жауған бір түрлі болды. Бүкіл үстің шылқы мен шыдап қоңқырап кіші. Жер лай, әрине су, аяқтан су өтті. Енді шыдап жатырық. Мектеп оқушылары мен колледж студенттері ертеңде онлайн оқиды. Себебі дауылды ескерту жарияланды. Жүк көліктері үшін облыстық және республикалық трассалар жабылды. Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, солтүстік Қазақстан. Ал Жетісу облысында биыл таулы аймақтарға қар жылдағы мөлшерден 20%-ға көп түскен. Бұл жағдай қар көшкініне алып келуі мүмкін. Соңғы күндері ауа райы да күрт жылынып, ағылпа ерте ере бастаған соң қар қалың аумақтарға бақылау күшейтілді. Әріптесім Қуаныш Қанатұлы мамандармен бірге таудағы жағдайды бақылап қайтты. Текел қаласының шетінде ғана қардың қалыңдығы міне осындай. Жалпы бұл шаһардың маңында 35 қар көшкіні жүру қаупі бар, участок бар екен. Қазір мамандар сол жерін бәрін аралап, тексеріп, жағдайды бақылауға кірісті. Қар қалың әрі жұмсақ болғандықтан қармен жүретін арнайы техникада әрен қозғалады. Дегенмен мамандар екінші кордон деп аталатын аумақтың жағдайын біліп қайтты. Теңіз деңгейінің биіктігімен есептегенде 1450 метрде тұрмыз. Қардың биіктігі 79 сантиметр. Бұдан жоғары 1750-де, бұдан да қардың биіктігі 1 метр 10 сантиметр болған. Кей жерде қар қалыңдығы 1,5 метрге дейін жетеді. Ең бастысы ол аймақта адам жүрмейді. Қар көшкіні бола қойған жағдайда елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ. Ал қазгидромет болжам бойынша наурыз айының басында термометр бағамы 10 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Сондықтан мамандар қазірден бастап өзен көлдердегі су деңгейін бақылауда ұстап отыр. Текелі қаласы бойынша 4 өзен ағып жатыр. Күнделікті су деңгейі бақылануда. Одан басқа каналдар мен арықтар бақыланып, тазартылып жатыр. Бүгінгі таңға 300 куб текше метр қар шығарылған. Тауда қар қалың болса, ылғал да мол болады. Бұл енді көктем мен жаз айларында төменде отырған диқан мен бағбанның несібесі. Ал дәл қазір төтенше жағдайлар қызметкерлерінің алдында тасқынның алдын алу міндеті тұр. Қуаныш Қанатұлы, Самат Орзалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы. Жүректі тебіренткен сәт. Түркияда жер сілкінісінен кейін жетімдер саны өсті. Нақты саны әзірге белгісіз, бірақ ата-анасы қалған балаларды асырап алуға өтініш бергендер саны 300 мыңға жуықтап қалды. Бұны осы елдің Хабар Түрік басылымы хабарлап отыр. Оның дерегінше бұрын мұндай арыз күніне 3 адамнан ғана түсетін. Қазір олардың саны 10 есеге таяу өскен. Түркия мен Сирияда жойқын зілзала ақпанның 6-сында болып, 47 мыңнан астам адам қаза тауып, талай бала ата-анасынан айырылды. Және жер сілкінісі дүйсенбіде тағы қайталанып, одан да екі елде бірнеше тұрғын мерт болған. Тағы бір айта кететін жайт, Түркияда үйлердің құлауына байланысты 564 күдікті тұтқындалғаны белгілі болып отыр. Ал Қазақстанда соңғы 5 жылда 40 мыңға жуық жер сілкінісі тіркелген. Сейсмологтардың сөзінше дүмпудің көбі сезілмейтіндіктен қауіптенуге негіз жоқ. Дегенмен елімізде күші 7-9 балға дейін жетуі мүмкін сейсмикалық қауіпті жерлер бар. Бұл аймақтарда қанша адам тұрады? Зілзала күшінің қауіптілігі неде? Жазира Оразқызының материалы.
Еліміздің шығысынан бастап, оңтүстік шығыс, оңтүстік өңгілер, соның ішінде Алматы қаласы сейсмикалық қауіпті аймаққа жатады. Бұл жерлерде 400-ден астам қала мен елді мекен, өнеркәсіптік әлеует пен тұрғын үй қорының 50%-дан астамы шоғырланған. Тұтас ел аумағының қауіпті сейсмикалық аймақ саналатын 3-тен 1 бөлігінде республика халқының тең жартысы, немесе 10 миллионнан астам адам тұрады. Жансая ханым, мына біз тұрған орталық сейсмикалық обсерваторияда қандай жұмыстар атқарылады? Жалпы зілзала қалай анықталады? Біздің сейсмикалық желіде 68 станция бар. Олардың барлығы кешенді. Көбісі мына картада көріп отырғандарыңыздай Алматы облысында орналасқан 28 станция бар. Жер сілкінісі болған кезде мына экрандарда жазу көріледі, сигнал ойнайды, экранда жазу көрсетіледі. Толқындардың келіп жүріп өту уақытын біз күтеміз 5 минуттай. Ақпараттарды өңдеп, координатасын анықтап, классын өкілетті органдарға жеткізіп отырамыз. Зілзаланың күшін өлшеу шкалалары мен оның әр қайсысында келетін зардаптарға да тоқтала кетсек. Ең алдымен 0 және 1 аралығы. Бұл тұрғындарға онша сезілмейді. Бұл кезде арнайы құрылғылар арқылы ғана анықтауға болады. Одан кейінгі 2, 3 және 4 балл аралығы бұл кезде ғимараттар мен тұрғын үйлердің жоғарғы қабаттарында сезіледі, ілінген заттар теңселе бастайды, эпицентрге жақын жерлердегі ғимараттарда кішігірім сызат пайда болуы мүмкін. Одан кейінгі 5 және 6 балл аралығы бұл бір атом бомбасының энергиясына сәйкес келеді екен, жыл сайын мұндай 100-ден астам жер сілкінісі болып тұрады. Одан кейінгі бұл ең қауіпті саналатын 7, 8, 9 бал аралығы. Бұл жерде қатты жер сілкінісі болады, халық арасында дүрбелең басталуы мүмкін, кейбір ғимараттар құлап, теміржол істен шығады. Әрине, айта кету керек, ең қауіптісі бұл 9 бал, көптеген ғимарат құлап, заттар ауада ұшып жүреді. Десе де мамандар айтып келмейтін апат кезінде байбаламға салынбай, барынша қауіпсіздік ережелерін сақтауға кеңес береді. Жазира Оразқызы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы Алматыдан. Осы ретте Алматы сейсмикалық микро аймақтарға бөлінді. Қазір шаһардағы ғимараттарды күшейту жұмыстары жүріп жатыр. Сондай-ақ көктемде аудит жүргізіледі. Бұл қаладағы нысандардың жер сілкінісіне қаншалықты төзімді екенін анықтауға және апаттың алдын алуға мүмкіндік береді. Дүмпу басталса не істеу керек? Қалай аман қалуға болады? Мамандармен тілдескен тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес тарқатып айтады. Арнайы институт мамандары 2018 жылы Алматыдағы 11 мың ғимаратқа тексеріс жүргізіп, олардың 35% дүмпуге шыдамайтынын анықтапты. Әрине, оның басым бөлігі сонау 30-40 жылдар аралығында салынған ағаш қаңқал немесе кірпіштен тұрғызылған ғимараттар. Ал жаңадан бой көтеріп жатқан нысандар сейсмикалық жағдайға қаншалықты төзімді? Бүгінгі таңда көптеген ғимараттар бізде тексерілген, ал бірақ жалпылама айтқан түрде, мысалға әр салынатын құрылыс бүгінгі таңда жаңа құрылыс нормамен салынатын болса, оған құрылыстық жоба дайындалады. Ол жоба мемлекеттік сараптамадан өтеді, содан кейін барып құрылысқа беріледі. Алматыда адамдардың көп шоғырланатын орындары ол сауда, ойын-сауық орталықтары. Апат айтып келмейді демекші, осындай орталықтардың бірінде жүргенде жер сілкінсе не істеу керек? Мамандардан сұрап білдік. Нужно держаться в стороне. Жер сілкінгенде шылы сөрелерден, терезелерден алшақ болған абзал. Үйге бой алдырмай сауда орталықтарында жұмыс істейтін арнайы құтқару қызметінің нұсқауына сай әрекет ету қажет. Қаладағы кез келген осындай орталықтарда эвакуацияға арналған бірнеше нүкте бар. Ал тұрғындардың өздері зілзала кезінде не істеу керек екенін біле ме? Паниковать етуге болмайды. Бұрыштарға тұру керек. Айтып отыру керек всегда балаларға. Ештеңеге қарамай жүгіріп шық. Бәрін тастап деп. Қанша не болса да холодильниктің астына, жанына қарай барған дұрыс. Егер зілзала басталған сәтте сіз көп қабатты ғимараттың ішінде қалып қойсаңыз, лифтті қолданбаңыз және баспалдақпен түсуге немесе жоғары көтерілуге тырыспаңыз. Ол опырылып үйінде астында қалуыңыз әбден мүмкін. Ал халық айтып жүрген тоңазытқыштың ішіне тығылу тәсілі аман қалуға көмектесе ме? Үстелдің астына тығылып немесе жаңағы есік ойығы, үйінді бұрыш қабырғасы, осы жерлер ең қауіпсіз жерлер. Тоңазытқыш терминінің негізі қолданылмайды. Оған ешқандай кепіл жоқ.
Өткені құлаған заттар олар тоңазытқышты әбден басып тастауы мүмкін. Апаттың алдын алудың тағы бір жолы үйден шығып, ағаштар мен электр сымдары өтіп тұрған бағандардан алшақта орналасқан алаңға бару. Не болмаса, жер сілкінісі аяқталғанға дейін метрода бой тасалауға болады. Өйткені жер асты жолы қуаты 9 балдық жер сілкінісіне шыдас береді. Егер сіз жер сілкініп жатқанда көлікте болсаңыз, басқа көліктерге соқтығысып қалмау үшін жақын маңдағы автотұрақтардың біріне аялдаңыз. Тоқтап, көліктің есіктерін ашып, дүмпу аяқталғанға дейін күтіңіз. Ресми мәліметтерге сүйенсек, Алматыдағы соңғы жойқын дүмпудің болғанына 100 жылдан асыпты. Сейсмологтардың айтуынша, зілзаланың әр 80-100 жылда қайталанып тұратыны бар. Сақ болайық. Алматыдан Нұрсұлтан Тілектес, Бауыржан Сәлмеке, Ұлттық арна. Орталық сайлау комиссиясының мүшелері бейне байланыс арқылы ТМД-ның парламентаралық ассамблеясының байқаушылар тобымен сөйлесті. Комиссия төрағасы Нұрлан Әбдіров сайлауға дайындық барысы туралы аз-кем ақпарат берді. Сондай халықаралық ұйым кеңесі хатшылығының меңгерушісі Дмитрий Кабицкийге биылғы сайлаудың ерекшелігін түсіндірді. Сайлау науқанының негізгі кезеңдерімен таныстырды. Ұйым өкілдері кандидаттарды тіркеу, сайлау алдындағы үгіт, сайлау науқанын қаржыландыру, сондай халықаралық байқаушыларды аккредиттеу мәселелерін сұрады. Жалпы бүгінге дейін 11 елден 97 байқаушы ресми тіркелген. Тіркеу 13 наурызға дейін жалғасады. Мәжіліс және мәслихат депутаттығына кандидаттар үгіт насихат жұмыстарымен ел аймақтарын аралап жүр. Олар тұрғындармен қатар еңбек ұжымдарының мәселесіне құлақ түрді. Аманат партиясының атқарушы хатшысы Елнұр Бейсенбаев бақ өкілдерін кандидаттардың үгіт-насихат және үйлестіру республикалық штабының жұмысымен таныстырды. Штаб Open Space қағидаты бойынша ұйымдастырылған және аптаның барлық күнінде тәулік бойы жұмыс істейді. Мұнда кандидаттар мен сенімді өкілдерінің қатысуымен күнделікті түрлі іс-шаралар, арнайы оқытулар өткізіледі. Жалпы республикалық сайлауалды штабының мүшесі 7,5 мыңнан астам белсенді, белді, танымал азаматтар. Бұл бір. Онымен қатар қазіргі таңда бізде барлық облыстық деңгейлерде бүгінгі күні 3000-нан астам іс-шаралар өтті. 300 мыңға жуық нақты азаматтарды біз қамтыдық. Ауыл партиясының өкілдері Шығыс Қазақстан облысына барды. Солнечный ауылында кандидаттардың қатысуымен агроөнеркәсіп кешенінің инновациялары атты көрме өтті. Жаңашыл фермерлердің жетістіктеріне арналған шара майлы дақылдарының тәжірибелік шаруашылығы базасында ұйымдастырылды. Ал Өскемен қаласында саяси ұйым мүшелері күнбағыс майын өндіретін зауыт жұмысымен танысып, қызметкерлермен кездесті. Ауыл партиясынан өкілдері келіп, жалпы келешекте болатын сайлау жайындағы бағдарламасымен таныстырды бізді. Қажетті жауаптарды алып, сайлау деген менің ойымша, ол келешекте қандай бағытта біздің мемлекетіміз баратын жолды анықтайды. Республика партиясының өкілдері жаңа тауға ие болып, тынысы ашылған Қонаев қаласына табан тіреді. Бірден шаһар орталығындағы көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхамед Қонаевтың ескерткішіне барып гүл шоғын қойды. Содан кейін қала халқымен кездесіп, саяси науқанның маңызы мен міндетін, өз бағдарламаларын түсіндірді. Жиын барысында жұмыссыз жүрген жастар мен мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдаудың ерекше екені айтылды. Осы жыл көріп жатырмыз, 7 партия құрылды. Өзекті мәселелер өте көп. Бүгін Қонаев қаласындамыз. Осы жастардың, белсенділердің, осы жай халықтың көптеген проблемаларын, көптеген мәселелерін тыңдап жатырмыз. Елімізде жыл сайын жол апатының салдарынан орта есеппен 2000 адам қаза табады. Осы мәселеге қоғам назарын аударту үшін Қазақстан Халық партиясы сайлауалды үгіт-насихат жұмыс аясында автошеру өткізді. Саяси ұйымның символикасымен тулар ілінген көліктер легі елорданың негізгі көшелерімен жүріп өтті. Ал партия төрағасы Ермұхамет Ертісбаев бастаған келесі топ Қарағанды облысына барып, бірнеше еңбек ұжымымен кездесу өткізді. Кәсіподақ жетекшілері, металлургтер, осы саладағы қарапайым жұмысшылармен кездестік. Оларға өзіміздің идеямызды тұғырнамада қамтылған басым бағыттарды таныстырдық. Басқосу барысында қатысушылардың сұрақтарына жауап беріп, саланы дамыту жолдары туралы пікір алмастық. Байтақ Жасылдар партиясының өңірлік штабтарында үгіт-насихат жұмыстарын белсенді жүргізіп жатыр. Бүгін Атырау облысындағы саяси құрылым өкілдері өз кеңсесінде қалдықтарды жинау, тасымалдау және өңдеумен айналысатын кәсіпорын ұжымымен кездесті. Жүздесу аясында серіктестік қызметкерлеріне алдағы науқанның маңыздылығы кеңінен түсіндірілді. Аймақтағы өткір мәселелер көтеріліп, шешу жолдары пысықталды. Кездесу барысында партиямыздың сайлауалды бағдарламасы таныстырылды. Сонымен қатар ұжым тарапынан өздерін мазалаған сұрақтар қойылып, оларға жауап берілді. Жалпы кездесу екі тарап үшін өте пайдалы өтті деп есептеймін. Ақ жол партиясының сайлауалды үгіт-насихат жұмысы Алматы облысында жалғасып жатыр. Бүгін кандидаттар Қонаев қаласының ел жұртымен кездесті. Сондай-ақ өңірдегі ірі өндіріс орындарын аралап, жұмысшыларының ұсыныс-тілектерін тыңдады. Экономикалық мәселелер қызу талқыланып, сайлауалды бағдарлама аясында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Кеше күні Алматыда істесек,
Енді бүгін мен Алматы облысына шықтық. Қонаев қаласында болдық, Қонаев қаласының қасындағы жерде болып, өндірушілермен кездестік. Қазір мен қаланың ортасында орналасқан бір базарға кіріп шығып, сосын қаланың көші бойындағы кәсіпкерлермен, саудагерлермен сөйлестік. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясынан депутаттыққа үміткерлердің сапары Көкшетау қаласында жалғасты. Саяси ұйым өкілдері жергілікті тұрғындармен кездесу ұйымдастырды. Олардың арасында ауыл шаруашылық және өндіріс саласының еңбеккерлері бар. Қалаға қарасты бірқатар елді мекендегі азаматтар да шаһар орталығына келіп өздерін толғандырған сұрақтарын қойып жауап алды. Әлеуметтік, тұрмыстық бағдар бойынша сұрақтар қойылды. Ол медициналық жағынан, ол әлеуметтік саласындағы ең өзекті мәселесі болды. Сол мәселелер бойынша бүгінгі жиында өте ауқымды, жоғары деңгейде іс-шара өткізілді. Асылбек Таньяр, Қазақстан ұлттық арнасы. Азық-түлік, тұрғын үй, медицина, коммуналдық төлем, білім саласы халық депутаттардан осы мәселелердің шешімін күтіп отыр. Сарапшылар күн тәртібіндегі негізгі тақырыптар осы дейді. Биылғы сайлау жүйесі мажоритарлы және пропорционалды аралас жүйеде болғандықтан халық бұрыннан осы адамдар депутат болса деп жүрген көптеген еркін кандидаттардың қатысуы соңғы жылдардағы зерттеулік осы 5 мәселенің өзекті екенін, күн тәртібінен өзгермегенін көрсетіп отыр. Осы 5 мәселелердің шешуін Қазақстан электораты, Қазақстан халқы күтіп отыр. Хабарымызды жалғастырамыз, әрі қарай көретіндеріңіз. Маңғыстауда табиғат жанашырлары Қошқарата радиациялық көлін залалсыздандыру жұмыстарының сапасына күмән келтірді. Күрілген жер топырақтың өсімдік қабаты алынғаннан кейін үйір шаңытып отыр. Аймақтың ең басты экологиялық проблемасы Қошқаратаны рекультивациялау жұмыстары неге тоқтап қалды? Бұл туралы мен Аягөз Оралбайқызы тарқатып айтамын. Алып сату мен қолдан жасалған тапшылыққа жол бермеу керек. Көктемгі егіс науқанда дизель тапшылығы болмай, жауапты министрлік уәде беріп отыр. Қандай жаңа жүйе қолданылмақ? Оқу жоқ, жұмыс жоқ, жастар қалай күн көрер? Елімізде ешбір іске құлықсыз жастардың қатары 500,000-ға жетті. Зат балдар 20 затта 18 затта отында жүр. Не жұмысы жоқ, не оқи алмай өтерде питакта жүр. Көктемгі дала жұмыстарына 400 мың тоннадан астам арзан дизель отыны бөлінбек. Үкіметте егін егу науқанына дайындық барысы жайлы баяндаған ауыл шаруашылығы министрі биыл 23 миллион гектар аумаққа астық себілетінін айтты. Науқанға дайындық қалай, дизель тапшылығы болмай ма? Тілшіміз тарқатсын. Көктем мен күз келсе болды, елімізде дизель тапшылығы болуы дәстүрге айналғандай. Жанармай жетіспеушілік әсіресе жер жыртып егінегетін шаруалар үшін ауыр тиіп жатады. Жыр болған проблемаға бұл жолы жол бермеу үшін ауыл шаруашылығы министрі ертерек қамдандық дейді. Айтуынша биыл тапшылық болмауы керек. 413 мың тонна арзандатылған дизель отыны бөлініп жатыр. Ол облыстарға бөлініп, қазір өңірлерде тек қана оңтүстік емес, солтүстік өңірлерінде де жөнелту жұмыстар басталып кетті. Шаруаларға делінген солярканың литрі 184 теңге болмақ. Нарықтағы баға 240 теңге екенін ескерсек, бұл әлдеқайда арзан. Сондықтан оның талан-таражға түсіп кетпеуін қатаң бақылау керек, деді премьер. Алып сату мен қолдан жасалған тапшылыққа жол бермеу керек. Бөлінген дизель отынын басқа жаққа жасырын сататын операторларға барынша қатаң шара қолдану қажет. Агро саладағы тағы бір проблема тыңайтқыштарды пайдаланбау. Қазір елімізде тыңайтқыш өндіретін 12 зауыт бар. Онда шығарылған өнімді сатып алу үшін фермерлерге жыл сайын миллиардтаған субсидия бөлінеді, бірақ қаржы мақсатына сай жұмсалмайды, тыңайтқыш жерге себілмейді. Сарапшылардың бағалауы бойынша минералды тыңайтқыштардың жеткілікті деңгейде себілмей қалуынан біздің дихандарымыз 10 миллион тоннаға жуық жоғары сапалы бидай өндіру мүмкіндігінен айырылып отыр. Бұл жиналған өнімнің жартысына жуық. Ал көктемгі дала жұмыстарына биыл 140 миллиард арзан несие мен 87 миллиард теңге субсидия қарастырылған. Бұл қаржыға 23 миллион гектар аумаққа астық себілмек. Шаруа шаштектен соңтан үкімет басшысы көктемгі науқанды уақытылы бастауды қатаң тапсырды. Өйткені бұл азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қажет. Соңтан дала жұмыстарының іске асуын өзі бақылауда ұстайтынын ескертті. Досжан Маратұлы, Олжас Берікбаев, ұлттық арна.
Елімізде пияздың бағасы тұрақталды, жағдай бақылауда. Ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев осылай деді. Оның дерегінше, былтыр 1,2 миллион тонна пияз жиналған, оның 1 миллион тоннасы Жамбыл облысында өндірілді. Елдегі тұтыну көлемі 300 мың тонна, яғни экспорттауға мүмкіндік бар. Бірақ ішкі сұранысты қанағаттандыруға көңіл бөлініп отыр. Қазір Қазақстанда 70 мың тонна пияз қоры бар, оның 30 мың тоннасы Жамбыл облысында. Сондай-ақ, министр бірнеше өңірдегі бағаға тоқталып өтті. Оның айтуынша, Жамбыл облысында пияздың келісі 200 теңге, ал Астанада 260-300 теңге шамасында. Дүкендерде 300-360 теңге арасында саудаланып жатыр. Бағаны тұрақтандыру мақсатында пиязды экспорттауға уақытша тыйым салынған. Ал түркістандық шаруалар Мақтарал мен Жетісай ауданына Сарағаш станциясына тікелей темір жол салуды сұрайды. Себебі қазір диқандар үшін тауарды көлікпен тасымалдау қып-қызыл шығын. Бір ғана Жетісай ауданында биыл 13 шаруашылық қыс ортасында көмір жеткізе алмай өнімдерін үстіп алды. Шаруалар көксеген темір жол тармағы салына ма? Айнұр Ақбаеваның материалы. Жылжай шаруашылығымен айналысатын Ғабит Дарханов қыста көмір таппай, қиярды бір жармай кешекті. Жетісайға қатты отынмен тыңайтқышты көлікпен тасымалдап титықтаған шаруа темір жол салынса шығын әлдеқайда аз болар еді дейді. Әр тоннаға 5 мыңға үстіне қосылып кетеді. Ояқта 18 мың болып атса, бізге келуімен 23 мың болады. Темір жол болса, енді Сарағаштың бағасымен тең болар ма деймін де, сол вагонды әкеп осы жерге түсіретін еді. Шығыны бұл жерде қымбат болғаннан кейін бағаны өнімнің бағасы да қымбат болады. Бұл жақта Өзбекстан аумағына өтетін 13 шақырымдай шойын жол болды. Шаруалар осы темір жол қатынасын қайта қалпына келтіруді сұрайды. Кеңес үкіметі тұсында Жетісай станциясына Өзбекстан арқылы пойыздар қатынаған жергілікті тұрғындардың айтуынша, мұнда 8 темір жол жолағы болған. Алайда екі елдің шекарасы бөлінгеннен кейін 4 жолақ талан-таражға түсіп пойыздардың қатынасы тоқтаған. Бүгінгі күні Сарағаштан шыққан жалғыз жүк пойызы Өзбекстанның екі облысын аралап барып, Мақтарал мен Жетісай ауданына әзер дегенде жетеді. Шекарадан өту, салық төлеу, әрі тасымал ақысы сайып келгенде тым қымбатқа түседі. Ең бастысы шаруалар уақыттан ұтылады. Темір жол істеп тұратын болса, онда көмірдің тұтыну бағасы арзандайды. Сарағаштан мысалы үшін қоймадан тікелей осы жерге вагонмен келетін болса, ол минералды тыңайтқышында жаңанда жанар жағармайдың да бағасына, жаңадағы тауардың бағасына, жолдың бағасы аз қосылатын тұғын. Түстіктегі шаруаларды мазалаған мәселемен Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясына сұрау салдық. Мамандардың айтуынша, Мақтарал мен Жетісай ауданына Сарағаш станциясынан тікелей темір жол салынады. Тіпті бұл жобаға өзбек тарапы да қызығушылық танытқан. Дарбаза Мақтарал қазіргі уақытта техника-экономиялық негіздеме әзірлеуде. Аяқталуы осы жылдың мамыр айында, құрылысы 2025 жылдың аяғына дейін жоспарлап отырмыз. Екі мемлекеттің транзиттік әлеуетін дамытуға арналған жоба. Темір жол желісі көршілдің Сырдария, Жызақ станциялары арқылы жалғасын таппақ. Ол үшін әуелі Мақтарал мен Жетісай аудандарында темір жол өтетін аумақтар белгіленеді. Уәде еткендей, түстіктегі шаруалар армандаған шойын жол құрылысы 2 жылда аяқталса, диқандардың шығыны азайып, жол азабынан құтылады. Айнұр Әбілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан. Балабақша басшылары бүлдіршіндерге қарайтын тәрбиеші таппай қиналып жүр. Жалақының аздығына мамандар тұрақтамайды. Тапшылық әсіресе Түркістан, Алматы облыстары мен Астана қаласында байқалады. Маман даярлау үшін не істеу керек? Өзге елдерде жағдай қандай? Аямыт әлі зерделеп көрді. Бетін жасырып атын атамауды өтінген кейіпкер Шымкентте бір балабақшаны басқарады. Қоластында 20 шақты қызметкері бар. Оның өзі жалақыны асынып, ай сайын ауысып отырады. Жаңа маман іздеуден шаршаған балабақша басшысы мемлекет осыған назар аударса екен дейді. Бөлінген қаржының аздығынан біз барлығына жылдағы көрсетіліп жатқан 25%-тік пайызды қоса алмаймыз. Өйткені ол барлығына жетпейді. Біздің ғимараттың жалғалығы мәселесі бойынша одан кейінгі коммуналдық қызметкерлерге беретін ақшаларымызға жетін кіремейді.
Тәрбиешілер жалақысының аздығын оқу ағарту министрлігі де мойындап отыр. Жоғары білікті маманның өзі ары кетсе 170 мың теңге айлық алады. Ал тәжірибесі жоқ жас педагогтерге 90 мың теңге төленеді. Соның кесірінен қазір салаға қызығушылық азайып, ел бойынша 15 мың маман жетіспей отыр. Ал балабақшаға келгісі келетіндердің дені жоғары білімі жоқ жастар. Арасында жалған дипломмен жұмысқа кіргендер де бар. Ал білімсіздіктің арты баланы ұрып соғуға дейін әкеліп отыр. Жұмысқа алатын кезде алдыменен кездесу әңгімелесу жүзген уақытта да бұған мән беретін шығар деп ойлаймын. Кез келген балабақшаның меңгерушісі ол осы жауапкершілікті өз мойнына алу керек. Еліміз балабақшаларға бейне бақылау камераларын орнатып әлек болса, ақшта бұл мүлде міндеттелмеген. Соған қарамастан тәрбиешілердің балаға күш көрсетпек түгілі қатты сөйлемейді дейді Америкадағы Қазақстан азаматы. Сен біреудің көзінше өз балаңа да ұсталмайсың. Өз балаңды мысалы кафта креслосызда алып жүре алмайсың. Өйткені бізде мысалы ешқандай камера да жоқ, иә? Ештеме жоқ, бірақ ондай ұрсып не қылды деген жоқ. Мен балам қазір 4-тен 5-ке қарады ғой. Ол түсіне сөйлей алады ғой енді. Сонда қазақшылықпен сұрайсың ғой. Ұрсты ма, ұрды ма, жоқ деп осылай. Бұл елде маман тапшылығы да байқалмайды. Бізде бір топтағы 20-30 балаға екі тәрбиеші жауапты болса, ақшта 4 қызметкер 10 сәбиге қарайды екен. Балабақшаға келген маманға қойылатын талап та жоғары. Мен білуімше, аяқ киімдерін де шешпейді ол. Сөйтіп ұйықтатады. Ол қауіпсіздік ережесі. Жер сілкінісі болмаса басқа да бір мына жақта шутинг деген бар ғой. Ату деген сияқты. Сол кезде жай жүгіріп алып шығатындай да сондай. Сосын мұғалімдер CPR деген курсты өту керек. Ол CPR деген баланы құтқару. Андай бірдеңе тұншығып қалған кезде, қақалып қалған кезде қандай массаж жасау арқасынан деген сияқты. Министрлік мектеп мұғалімдерінің мәртебесі секілді балабақша педагогтерінің де мәртебесін көтеру қажет деп отыр. Жалақыны теңестіруді де көздейді. Сонда мамандыққа сұраныс артып, талап күшейіп, кім көрінгеннің тәрбиеші болуына жол берілмейді деп үміттенеді. Айя Мүтәлі, Ғани Қалмахан, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық арнасы. Қазақ технократ ұлтқа айналу керек деген ұранды көп айтамыз, бірақ Қазақстанда ғылым бюджетке қол жаятын әдетінен әлі арылған жоқ. Себебі кәсіпкерлер инновацияға инвестиция салуға құлықсыз. Ғылым мен бизнес неге бір-бірінің тілін түсінбейді? Өнертабыс пен өндіріс қайтсе біргеді? Бүгін ашық алаңнан көріңіздер. Ал елімізде не оқығысы келмейтін, не жұмыс істеуге ниеті жоқ жастар артып барады. Олардың нақты саны белгісіз. Жалпы республика бойынша 456 мың жұмыссыз адам бар екен. Еңбек министрлік азаматтарды жұмыспен қамту үшін бірқатар жүйелі жұмыстарды қолға алғандарын айтады. Халықты жұмыспен қамтуды қамтамасыз ету шаралары туралы орталық коммуникациялар қызметі спикер еңбек және халықтың әлеуметтік қорғау вице-министрі Олжас Ордабаев баяндама айтылды. Сұрақ-жауапқа көштік. Ниет санаты, яғни не оқымайтын, не жұмыс істемейтін жастардың саны қанша деп сұрадық. Әлі біз ақпарат күтіп отырмыз. Осы кварталдың ақпаратын. Айжан, бізде соңғы ақпарат бар ма? 490-ның қорытындысы бойынша ниет жастағы азаматтардың саны 210 мыңды құрап отыр. Бұған дейін тура бір ай бұрын, яғни қаңтардың 20-сында тап осы брифинг алаңында ақпарат және қоғамдық даму вице-министрі Данияр Қадырбаев республика бойынша ниет санатындағы жастардың нақты санын айтқан болатын. Республика бойынша 505 мыңға жуық нет санатындағы жастар бар. Өткен жылы 207 мыңға жуық болатын. Қазір енді өзіңіз көріп отырсыз, мына жастар және санаты ұлғайып отыр ғой 35 жасқа дейін. Соған байланысты мына осы көрсеткіште үлкейіп отыр. Бұл ел арасында құлбазар атанып кеткен жер. Мұнда қара жұмысқа жалданатын жастар аз емес. Олар түрін жасырды, бірақ Асқар Сеппаев әнелерінің жағдайын жасырмады. Зат балдар, 20 затта, 18 затта отында жүр. Не жұмысы жоқ, не оқи алмай өтердеп бітақта жүр. Оқуы жоқ, жұмыс жоқ, ниет жастар қайтып күн көрер. Вице-министр Данияр Рамазанұлы ниет жастар арасында заң бұзушылық көбейіп бара жатқанын да айтқан. Ал бас прокуратураның мәліметінше былтыр жұмыссыз адамдар 48853 қылмыс істеген. Ниет жастар бұл бүкіл дүние жүзінде бар құбылыс. Бұл жалғыз Қазақстанға, не болмаса Ресейге, ТМД елдеріне сәйкес емес. Бұл бүкіл дүние жүзінде болған дүние. Оқуда істемейтін, жұмыста жасамайтын
жастар санаты әлеуметтік жағдайдың, экономикалық жағдайдың онша жақсы болмауына алып келеді. Ахвал тым нашар емес әрине. Былтыр ұлттық жоба аясында 981 мың адам жұмыс тапқан. Биылғы жоспар 950 мың. Түрлі бағдарламалар, жол карталары және жеңілдетілген несие сияқты тетіктер бар. Бастысы жұмыс орны ғана емес, сол жұмысты істеймін деген қонт құлшыныс табылса игі. Азамат Бейбітұлы, Дәулетбек Абдрахманов, Қазақстан ұлттық арнасы. Журналистерге қарсы жасалған қылмыстардың артында кімдердің тұрғанын білу маңызды. Бүгін ақпарат және қоғамдық даму министрі бақ өкілдеріне қатысты қылмыс жасағандары туралы пікір білдірді. Тархан Қыдыралидің айтуынша, қазір тергеу жүріп жатыр. Ақпарат министрі мұндай әрекеттерді айыптайтынын және бақ өкілдерінің құқығы қорғалатынын жеткізді. Әрі ұсталғандардың артында кімдердің тұрғанын анықтау маңызды деді. Қазір оларды әлі бізге жариялаған жоқ. Жалпы өйткені жаңа тағы да қайталап айтам, орындаушылардан бұрын негізі тапсырыс берушілер маңызды. Сондықтан қазір енді олардың меніңше жүйелі жұмыс жүргізіліп жатыр деп ойлаймын. Ұлттық арна эфирінен Гауһар Тас мәдени танымдық теле шоуы көрерменге жол тартады. Бұл елдің есінен кетпейтін рухани қазынаға айналған әр жанрдағы айтулы шығармаларды дәріптейтін жоба. Бұл тізімге кинотуынды, спектакль, ән, әдеби шығарма, мультипликациялық фильм, опера және балет қойылымдары кіреді. Қазір Алматыда бағдарламаның түсірілімі басталып кетті. Шығармашылық топ бұл шоудың басқа бағдарламалардан ерекшелігі танымдық жағы басым дейді. Қадірлі көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Ақпаратты сондай-ақ Telegram арнамыздан оқи жүріңіздер. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.